Армысыздар, эфирде эскерлер уақыты бағдарламасы студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Экологиялық ахуалды жақсарту аясында автокөліктерді газ отынына көшіру бүгінде маңызды. Бұл шара Алматы 2020 даму бағдарламасында да көрініс тапқан. Хабарымыздың екінші бөлімінде осы тақырыпты қозғайтын боламыз. Алдымен экономика жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Алматыда бүкіл Қазақстанды май, тоң, май өнімдерімен қамтамасыз ете алатын зауыт іске қосылды. Нысан жылына 20 тонна өнім бере алатын жаңа өндірістік қуатына енді. Елімізде азық-түлік тауарлары қымбаттады, ақылы қызмет пен тұрмыстық техниканың бағасы да шарықтап шыға келді. Жоспар Алматыда инновациялық жобалардың үлес салмағын 10%-ға жеткізу. Жақын арада Алматы өмір сүруге және бизнеске жайлы қала форумы өтеді. Бұл туралы сәлден кейін. Алматыда бүкіл Қазақстанды май, тоң май өнімдерімен қамтамасыз ете алатын зауыт іске қосылды. Мемлекеттік қолдау шараларының арқасында нысан жылына 120 тонна өнім бере алатын жаңа өндірістік қуатына енді. Бұл Қазақстанның аспаздық майға деген сұранысын толығымен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазір кәсіпорын базасында әлемдік технологияларды әкелуді қамтамасыз етуге арналған меншікті оқу орталығы ашылған. Бағасы 11 миллиард теңге тұратын қайта жаңғырту және жаңалау жобасын жүзеге асыру бізге жоғары сапалы май, майонез, соя және күнбағыс, күн жарасын шығаруға мүмкіндік береді, дейді зауыт директоры. Бұл зауытта өсімдік майлары мен май өнімдерін өндіреміз. Басында 35 жұмыс орны болған. Жаңарту арқасында біз жаңа 750 жұмыс орны аштық. Сонымен қатар шаруа қожалықтарына да көмек көрсетпекпіз. Алматыда инновациялық жобалардың үлес салмағын 10%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Бұл туралы Алматы өмір сүруге және бизнеске жайлы қала форумына арналған брифинг барысында Алматы қалалық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы Алмас Мәдиев мәлім етті. Оның айтуынша, Алматыда инновациялық жобалардың саны жылдан жылға көбейіп келеді. Алматыда өндірілетін инновациялық өнімдердің көлемі өткен жылмен салыстырғанда 76%-ға артып, 30 миллиард теңгеге жетті. Бұл жерде біздің көздеген мақсатымыз сол инновациялық жобалардың үлес салмағын 10%-ға жеткізу. Ал қазір 5%-ды құрап отыр. Біз алдағы форум барысында инновация аясында жұмыс істейтін барлық институттарды біріктіргіміз келеді. Форумның жұмысы инновациялық хаб құруға және инновацияны ендіру арқылы қаладағы өзекті мәселелерді шешуге бағытталған. Бұдан бөлек форум барысында халықаралық стартап Қазақстан бағдарламасы іске қосылатындығы жарияланды. Соның арқасында 2019 жылға дейін елімізге отандық және шетелдік 500-ден астам стартапты тарту көзделген. Айта кетейік, Алматы өмір сүруге және бизнеске жайлы қала халықаралық форумы 7 шілдеде басталады. Оған әлемнің 20 елінен 300-ден астам сарапшы келеді деп күтілуде. Қымбатшылық тағы да алқымнан алды. Алғашқы 6 айда елімізде азық-түлік тауарлары 5%-ға қымбаттады. Тұрмыстық техника бағасы мен ақылы қызметтер құны тиісінше 4.7 мен 4.1%-ға көтерілді. Жалпы инфляция 4.6%-ға тең болды. Бұл туралы статистика комитеті хабарлады. Санаққа жүгінсек, жыл басынан бері қант 13.6%-ға өссе, асатасының бағасы 11.6%-ға ұлғайған. Жаңа жиналған жемістерге қатысты көрсеткіш 8.9%-ға шарықтап шыға келген. Кондитерлік өнімдерде қымбаттаған, бағасы 8.18%-ға өсті. Баға өсімі фармацевтикалық өнімдерге 12.9%-ға, тұрмыстық аспаптарға 7.9%-ға, тоқыма бұйымдарына 5.16%-ға құрап отыр. Демалыс, ойын-сауық және мәдениет саласындағы қызметтің құны 3.5%-ға қымбаттады. Әуе көлігі мен жол жүру ақысы 14.16%-ға, темір жол көлігіне 12.8%-ға артты. Мүлкін сақтандыруға халықтың өзі мүдделі, дүниелерін ерік түрде сақтандырып жатқан қазақстандықтардың қатары артқан. Бастапқы 4 айда сектордағы сақтандыру сыйақысы 49.14%-ға көтерілді. Бұл туралы сақтандыру омбудсмені Андрей Копов құлағдар етті. Белгілі болғаны, осы саладағы 26 компанияның 10-ы сыйақы төлеу бойынша жағдайын жақсы артыпты. Мамандар мұны табиғаттың тосын мінезінің салдарынан болатын апаттардың жиі тіркелуімен түсіндіреді. Сондай-ақ коммерциялық банктердің талаптары күшейгені серпін берген көрінеді. Қаржы институттары клиенттердің кепілге қоятын мүлкінің сақтандырылғанына назар аударады екен. Сонымен қатар міндетті сақтандыру секторында да сыйақылар өсімі байқалады.
Bankomat желісінің саны қысқара түсті. Жыл басынан бері банкоматтар саны 5%-ға азайып, 2016 жылдың бірінші маусымында 9,3 мың құрылғыны құрады. Бұрынғы жылдағыдай желінің жартысы 4 аймаққа шоғырланған. Алматының үлесі 19,3%-ға тең. Екінші орында Астана тұрақтады. Үшінші сатыда Қарағанды облысы жайғасса, төртінші орында Шығыс Қазақстан облысы тұр. Рейтинг кезе талдама қызметінің ақпараты бойынша 2016 жылғы мамырдың соңында 15 миллионға жуық төлем карточкасы болды. Банкоматтарда төлем карточкаларымен жүргізілген қолма-қол ақшасы төлемдер саны 15 миллиард 858 миллион теңгеге жуықтады. Мұнай бағасы қымбаттап жатыр. Халық көп тұтынатын қос эталон маркалы қара алтын құны шамамен 1%-ға өсті. Брент сұрпындағы энергетикалық шикізаттың бағамы $70 дейін жетті. WTI үлгісіндегі қара маржаның көрсеткіші $49.29-ке жуықтады. Ақшта мереке күні болғандықтан бүгін Қазақстан қор биржасында теңге доллар, теңге евро, доллар, евро жұптары бойынша сауда-саттық жүргізілмеді. Бұл туралы қордың ресми сайтында жарияланды. Таңғы сессия нәтижесіне сай доллар бағамы 337 теңге 57 тиынға тең болды. Сауда-саттық көлемі 29 миллион ақш долларын құрады. Айырбас бекеттерінде көк қағазды сатып алу 338 теңге 20 тиынды, евроның бағамы 378 теңгені құрап отыр. Ресей рублінің құны 5 теңге 32 тиын. Айта кетейік, 2016 жылдың 5-ші қаңтарынан бастап шетел валюта ларына қатысты теңге курсын белгілеу туралы ережеге өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Енді долларға қатысты теңгенің орташа ресми бағамы Қазақстан қор биржасындағы таңғы және күндізгі сессия қорытындысы бойынша белгіленеді. Алматы экологиясы маңызы басым әлеуметтік мәселелердің бірі. Экологиялық ахуалды жақсарту аясында автокөліктерді газ отынына көшіру де аса маңызды. Алматы 2020 даму бағдарламасында табиғи газды қолдануды үстемелеу үшін 10 мың автомобильге газ баллонды құрылғыны орнату, сондай-ақ газ жинақтаушы компрессорлық станциясына инвестициялық қызығушылықты ынталандыру мақсаты белгіленген. Көлікті табиғи газбен жүргізу экономикалық тұрғыда тиімді ме? Сұраныс бар ма? Алдағы уақытта қанша газ құю станциясы ашылады? Осы сауалдарға студия қонақтары жауап беретін болады. Таныс болыңыздар. Марат Айнабеков, Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының департамент директоры және жоба менеджері Жұлдыз Егенов. Ассалаумағалейкумдер, студияға қош келдіңіздер. Алдымен осы қазіргі таңда автокөліктерді газ отынына көшіру шеңберінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Ассалаумағалейкум, қадірменді әлеумет, құрметті қала тұрғындары, өзіңіз айтып өткендей, қазіргі таңда Алматы экологиясын жақсарту бұл әкімшілік тарапынан басты назарға алынып отырған бағыттардың бірі. Бұл бойынша қала басшысы Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбек мырза да ерекше назарда ұстап отыр. Бұл бағытта қазіргі таңда қаламызда бірқатар жұмыстар жүзеге асылып жатыр. Оның біріншісі жаңағыдай халықты әлеуметтік көлікке көшуін үлес салмағын арттыру болса, екіншіден велокөліктердің санын арттыру, және де тағы бір маңызды мәселе бұл жеңіл көліктерді газ баллон қондырғысына көшіру, газ отынына көшіру. Жалпы қазіргі таңда қаламызда 500 мыңға тарта жеңіл автокөлік тіркелгендігін ескеретін болсақ, оның небәрі 4 мыңға жуығына, яғни 0,7% ғана қазіргі таңда газбен жұмыс істеп отыр. Бұл қарасаңыз теңізге тамызған тамшыдай көрсеткіш болып табылады. Дегенмен өзіңіз айтып өткен жа Алматы 2020 даму бағдарламасы аясында және де Алматы қаласының атмосфералық ауасын жақсарту бағдарламалары қазіргі таңда әкімшілікпен қабылданып, біздің мекемеміз Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен қазіргі таңда заңды және жеке тұлғаларды автокөліктерін газ баллон қондырғысына қайта жабдықтауға арналған несие бағдарламасы ашылып отыр. Осы арқылы қазіргі таңда қаладағы жалпы бізге осы бағытқа қазіргі таңда 300 миллионға жуық қаржы бөлініп отыр. Бұл қаражаттың негізінде мыңға тарта біздегі автокөліктер, жеке тұрғындардың автокөліктері көшіріледі деп отырмыз. Одан кейінгі кезеңде бұл пилоттық жоба, одан кейін бұл сәтті жүзеге асқан жағдайда біз одан әрі қарай
жаңа бағдарламада межеленген 10 мың автокөлікті алдағы 2 жылдың көлемінде көшіреміз деген жоспар қойып отырмыз. Және де бұл 500 мыңға тарта көлікті бірде-бірде осы үлес салмағын арттыратын болсақ, бұл қаламыздағы экологиялық ахуалды жақсартуға деген едәуір үлес болады деген сенімдеміз. Несиелеу бағдарламасы қаржыландырады деп отырсыз, иә? Соның сомасы қанша банк қатысып жатыр? Шарттары. Ол туралы мынау бауырымыз айтты. Жұлдыз. Иә. Менің әріптесім айтып кеткендей, бұл несиелеу бағдарламасы Алматы қаласындағы атмосфералық ауа жағдайын жақсарту жөніндегі іс-шаралардың кешені жоспар аясына тағайындалып отыр. Бағдарламаның бірінші транш сомасы 300 миллион теңге, қаражат толығымен Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қорынан бөлініп отыр. Біз кез келген бізбен қарым-қатынас етуге, ынтымақтастық жасауға қызығушылық білдірген екінші деңгейлі банктермен жұмыс істеуге дайынбыз. Бағдарлама аясында осы жеңілдетілген несие беру бағдарламасы әзірленді. Бұл бағдарламада біз осы қызығушылығы бар барлық санаттарды ескеруге тиістік. Олар жеке тұлғалар, техникалық қызмет көрсету станциялар, көліктерді газ болған құрылғысымен жабдықтайтын станциялар. Және үшінші санат ол автомобильдік паркі бар жеке кәсіпкерлік субъектілері. Осылардың әр қайсына арналған жеңілдетілген несие бағдарламасы бізде тағайындалды. Егер әр қайсына жекелей тоқталай кетсек, мысалы, техникалық қызмет көрсету станцияларына несие беру мөлшерлемесі 14%-дан аспайды, ешқандай комиссиялары алынбайды қосымша. Несие беру мерзім траншы 12 ай, ал несиелік желі мерзімі 36 айға дейін. Бұл санатқан несие мақсаты айналымдағы капиталды толықтыру. Ал келесі санат ол автомобиль паркі бар кәсіпкерлердің субъектілері, оларда 14%-дан аспайтын мөлшерлемесі, оларға несие беру мақсаты өзінің паркін, автомобильдік паркін газ баллон құрылғысымен жабдықтау. Және жеке тұлғалар, жеке тұлғалар бойынша да тура сонда жеңілдетілген бағдарлама қабылданды, ол бекітілген бағдарлама. Бұл бағдарламаның та қосымша талаптарын айта кететін болсақ, бөлінетін қаражат тек осы газ болон құрылысын жабдықтауға бағытталу керек. Және бағдарламаның шеңберінде ешқандай қосымша комиссиялар алынбайды. Және қауіпсіздік мәселесін қамтамасыз ету үшін Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы және мына газ болон құрылғысының кәсіпқойлары деп аталатын қауымдастықпен бірге мына техникалық станцияларға талаптар орнатылған болатын. Бұл талаптар бойынша техникалық қызмет станциялары сәйкестік сертификатын және ұйым стандарты деп аталатын құжаттарды міндетті түрде иеленуі тиіс. Соған қарағанда газ баллонды орнату қымбатқа шығайын деп тұр ғой, несие беретін қарағанда. Иә, біздің алдыға қойып отырған мақсаттарымыздың бірі осы газ баллон құрылғысымен жабдықтауды жетімді ету. Өйткені мына қазіргі күні Алматы қаласында әртүрлі өндірушілердің әртүрлі өнімдері көптеп кездеседі. Олар итальяндық өнімдер, Польша өнімдері. Олардың бағасы шамамен сапалылардың бағасы 150-ден 450-500 мыңға дейін барады. Әрине, бұндай соманы бір мезетте төлеу әркімнің қалтасы көтере бермейді. Осы бағдарламаның басты бағыты осы газ баллон құрылғысын қол жетімді ету. Осы газ баллон орнатуда кадр мәселесі қалай шешілген бізде? Оны мен кейбір ақпараттардан қарадым, орнатып беруге болмайды. Оны арнайы сертификаты болу керек. Бізде қалай болды? Сіз дұрыс айтып кеттіңіз. Қазір өкінішке орай сапасыз өнімнің де көлемі өте көп. Ондай өнімді негізінен мамандығы жоқ, біліксіз жұмысшылар істейтін техникалық қызмет көрсету станцияларында орнатылады. Бұндай, әрине, бұндай қондырғы орнатылған автокөлік ол қауіпті болуы мүмкін Алматы тұрғындарына. Сол себепті қазір бұл мәселе шеңберінде мына газ баллон құрылғысының кәсіпқойлар қауымдастығы да жұмыс істеп отыр. Бұл
Bu bağıt kazır rittelü barısında kuzuretli organlar osu jahın arada bu bağıtta rittelü jahında jımıstar jürgizip otur. Al osu kiyimde tüstar ğanday azamattar üçün? Sen benim kölügüm bar, ben bar gaz balam ornatam, mağın kaj jertiyim? Öte oranda sürak, bu jerde birinci tiliyimdilgü айтып өттүк акимчилик үчүн бул атмосфералык таза абаны шешүүдүн эң маңызды куралынын бири. Бул экинчиден эң басты карапайым халык үчүн, автокөлүк ээлери үчүн эң басты тиймдилиги бул экономикалык тиймдилиги. Биринчиден газ бул бензин менен салыштырганда 2 эсеге дейин арзан. Яны бензин 125 теңгенин көлөмүндө турса, газ 50-60 теңгенин шамасында. Сондай ак салыстыратын болсок, эгер көлүгүңүз сиздин жагда 50 км жүрөтүн болсоңуз күнүнө, онда сиз бир жылдын ичинде осу койгон кондургуңузду актап алууга мүмкүндүгүңүз бар. Эгер 100 км жүрөтүн болсоңуз, онда типти 6 айдын ичинде бул кондургуну актап алууңузга мүмкүндүк бар. Яны бул өтө тиймди. Көп автокөлүк ээлери асиресе мынау өзүнүн жанагыдай мотору үлкен автокөлүктөр, эне 5 куб автокөлүктөр бул өтө тиймдүү болуп табылат. Сондай эле мынау коомдук көлүктөр эң биринчи бизде Алматы каласында өткөн, алар да күндөлүктө жүрүп турусу өтө көп болгондуктан аларга да өтө тиймдүү. Эндиги маселе мынау халыктын арасында бир кабесет сөз бар. Бул авто газ кондургусуна көчүрүү бул кичине кауптуу деген сыяктуу. Бул суракка да алдын ала жооп берип өтөйүн. Жалпы бул мамандар менен биз кеңештик, акылдаштык. Бул жерде газ баллон кондургусунун калыңдыгы 5-7 мм курайт экен. Яны бул типти жол көлүк окуялары болгон жагдайларда жагдай мамандардын маалыматы боюнча, яны бул көп зардапка ушурамаган, типти болну жол көлүк окуясынан кийин одан ары карай колдоно берүүгө де мүмкүндүк туундаган, яны ондой мүмкүндүк болгон. Сол себептен де бул жан жакта тиймди. Биринчиден жана да айтып өттүк экономикалык тургудан тиймди. Экинчиден коопсуздук жагынан да бунун ондой үлкен кауптуулугу жок. Үчүнчүден бул коомго үлкен пайдасы бар. Яны эл басымызда ар бир каламызга келген өзүнүн келүү барысында эрекше назарды осы экологиялык маселеге карап откандыгын байкайбыз. Сондай ак бул газ кондургусуна көчүү әлемдік тәжірибе деп отырмыз. Көш бастаушысы АҚШ мемлекеті болып табылат. Қазіргі таңда ол жерде 1500-ға тарта жағдай газ толтыру станциялары бар. Және де көрсеткіш жылдан жылға қолданыс көрсеткіші 30-40%-ға артып отыр екен. Сондай ақ мынау біздің көршілес Қытай мемлекеті, Пәкістан, Аргентина сияқты мемлекеттерде тіпті ауыл шаруашылығы техникаларының өзі осы газ қондырғысымен жұмыс істейді екен. Сол себептен де бул қазіргі таңда заман талабы. Сол себепті осындай біздің үлкен және табиғаты әсем Алматы сияқты қаламыз үшін бұл өте актуалды, өзекті бір бағыттардың бірі болып табылады. Ертең газ тапшылығына ұрынбаймыз ба деген сауал туындайды. Газ тапшылығы орын алып, барлығы жаппай көшетін болса, енді бұл қарастырылған ба? Бұл біздің энергетика министрлігі бұл тарапта біраз дайындық жұмыстарын жүргізді. Бізде қазіргі таңда өндіріліп жатқан газдың, газ отынның шамамен 20-30% ғана қазіргі таңда қолданылып жатыр. Яғни біз өзіміз газға бай мемлекетпіз. Газ отынына бізде көп облыстарда өндіріледі. Сол себептен де оны тек қана инфрақұрылымын дамыту мәселесі болып, өзекті мәселе болып тұр. Енді қазіргі таңда қаламызда мынау Бейбарыс газ, сондай ақ Синойл сияқты, жаңағыдай Қазмұнайгаз сияқты авто жанармай бекеттерінде қазіргі таңда қосымша газ қондырғылары орнатылған. Яғни инфраструктура бірте-бірте дамып келеді. Себебі бізде мынау автокөлік иелерімен кездесіп сұхбаттасқанымызда көбінесе айтатын проблемаларының бірі бұл жаңағыдай газ отынын сататын орталықтардың тапшылығы. Бірақ бұл да бірте-бірте шешіліп келеді. Оның үстіне мынау Алматы 2020 даму бағдарламасында бұл да приоритетті басым бағыттардың бірі болғандықтан Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен қазіргі таңда бұл туралы да жұмыстар жүргізіліп жатыр.
Осы өткен мамыр айында Afterlife деген жеке инвестормен бізде қазіргі таңда өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Осы инвестормен бірлесіп қазіргі таңда біздер Каспий корпорациясы тарапынан 3 орынға қазіргі таңда жер бөлінді. Әкімшіліктен алынған осы жерлер қазір осы бағытқа бұрылуда. Алдағы осы үстіміздегі жылдың соңына дейін бізде осы жоба жүзеге асады деген жоспарымыз бар. Яғни қаламызда осы авто көліктерге газ құю бекеттерінің санын да көбейту мәселесімен біз қазіргі таңда тығыз жұмыс жасаудамыз. Қазір қаншасы бар? Газ құю станциясы және биыл қаншасы ашылады жоспар бойынша? Негізі қала бойынша қазіргі таңда 50-60 автобекет осы салаға маманданып келе жатыр. Жылдың соңына дейін тағы да 15-20 жаңа автокөлік бекеттері пайда болады деген жоспары бар. Ал нақты біздің әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен қазіргі таңда 3 авто газ толтыру бекеттерін орналастыру жобасы жүзеге асырылып жатыр. Марат Жұлдыз, осы бағдарламаға дейін мен сарапшылармен сұхбаттасқан едім. Қазақстандағы тәуелсіз автокөлік одағының басшысы Эдуард Доковтың айтуынша, көліктерді бензиннен газбен жүретіндей ауыстыруға қыруар шығын кетеді. Көліктерді газға арналған арнайы құрылғылармен жабдықтауға көліктердің түріне орай орта есеппен 180 мың теңге жұмсалады. Бұл баға бұдан да жоғары болуы мүмкін, тіпті газға арналған құрылғы 200-300 мың болуы да ғажап емес дейді. Бұл сұраққа қайтып келгім келеді, Марат. Яғни түріне қарай дейді, көліктердің түріне, оны қалай түсіндірсек болады, түріне қарай дейін? Бұл өте дұрыс айтып кеткен. Көлікке газ баллон құрылғысын орнату біріншіден газ баллон құрылғысының өзінің маркасына байланысты, сапасына байланысты, екіншіден ол көлік қозғалтқышының күрделілігіне байланысты. Яғни ол көлік қозғалтқышы үлкен болған сайын цилиндр саны артық болған сайын 4 цилиндр, 8 цилиндр яғни қозғалтқышы үлкен болған сайын ол көлікті газ баллон құрылғысымен жабдықтау бағасы да арта түседі. Тіпті 400 мың, 500 мың теңгеге дейін шығуы да мүмкін. Ал былтырғы мен биылғы санақтарды салыстырсақ, сұраныс бар ма? Сатып алушылар орнатып жатқандар? Әрине, әрине. Біздің осы газ баллон құрылғысының кәсіпқойларымен айтып кеттік бағана, көп жиі кездесіп жүрміз. Қазір осы жобаны жүзеге асыру мақсатында сұраныс жылдан жылға артып бара жатыр. Сұраныс бар, тек осы қол жетімді болу мәселесі тұр. Осы қол жетімді қылу үшін біз осы бағдарламаны жүзеге асырудамыз қазір. Сонымен қанша банк қатысып жатыр несиелеу бағдарламасына? Осы бағдарламаны біз жаңадан бастап отырмыз. Қазіргі күні Капитал банкпен меморандумға қол қойылған. Капитал банк өздерінің жобасын қаржыландыруды тіпті бастап жатыр. Бұнымен қатар қазір Қазақ банк, Астана банк және тағы да бірқатар банктермен келіссөздер жүргізіліп отыр. Менің айта кететінім, Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы әрдайым ашық, кез келген банкпен келіссөздер жүргізуге дайын. Ал жалпы газ бағасы қалай болмақ алдағы уақытта? Газ бағасы қазіргі таңда бізде газдың екі түрлі бар. Ол біріншісі метан дейміз, екіншісінен пропан-бутан қосындысы. Пропан-бутан қосындысы бұл арзанырақ жүреді, 50-54 теңгенің шамасында. Ал метан бағасы 60 теңгеге жуық. Дегенмен қазіргі таңда мынау энергетика министрлігінің мәліметі бойынша алдағы 4-5 жылда газ бағасы осы бағаны ұстап тұрады. Ал өзіңіз білесіз, бензин бағасы ол нарықтағы мұнай бағасына тікелей тәуелді. Сол себептен де тағы бір тиімділік ол осыда, яғни газ бағасының тұрақтылығында. Яғни тағы бір айтып кететін мәселе, жаңа сіз өзіңіз айтып өттіңіз, маман мәселесі деп. Мамандық мәселесі бізде жалпы мемлекетте бұл алдын газ қондырғылармен жұмыс істейтін механик мамандар болмаған. Қазіргі таңда бұл колледждерде бірте-бірте ендіру жүйесі жүзеге асты. Өткен жылы мынау Алматы жаңа технологиялар колледжінде арнайы осы газ қондырғысымен жұмыс істейтін механик мамандарды даярлау бағдарламасы ашылды. Қазір осы бағытта да жұмыс жасалып жатыр. Сол себептен де алдағы кезде маман тапшылығы да бізде толығымен қолға алынып, ол мәселе туындамайтын болады деп жоспарлап отырмыз. Жалпы жағдай әкімшілік үшін айтып өттік, бұл ең бастысы экологиялық мәселе деп.
Тағы бір қосып кететін осы жерде алдағы 10 жылда көлік саны 5-6 есеге дейін өседі деп жоспарлап отыр мамандар. Сондай-ақ осы қаншалықты атмосфераға бұл тиімді деген сұраққа келетін болсақ, жалпы мамандар айтады, бұл шетелдік мамандардың зерттеуі бойынша Евро 4-5 бензинімен салыстырғанда газ атмосфералық ортаға залалы 30% дейді. Ал біздегі бензиннің сапасы евро 3 екендігін ескеретін болсақ, бұл жаңағыдай бөлінетін шығын зиянды қалдықтарды 2-3 есеге дейін азайтады деп отыр. Яғни сол себептен де қазіргі таңда қала әкімшілігінің басты назарға осыны бөліп, арнайы жеңілдетілген, яғни жаңада қосып кету керек, бұл біздің берейін деп атқан бағдарламамыз, ашқан бағдарламамыз, кредиттік бағдарлама, бұл жеңілдетілген. Нарықта 14%-мен несие беретін қазіргі таңда бірде-бір банк жоқ. Яғни бұл біз әкімшілік тарапынан жасап жатқан үлкен қолдау. Яғни 14%-мен несие беру, тіпті оның үстіне бұл сізге экономикалық жағынан тиімді. Үшіншіден, сіз қоғамға пайдаңыз бар. Яғни үш жағынан қарасаңыз да бұл өте тиімді. Әлемде табиғи газды моторлы отын түрінде пайдалану соңғы 10 жылда 7 есе өскен, яғни 2006 жылы бұл көрсеткіш 6-8 миллиард текше метр болса, 2015 жылы оның көлемі 48 миллиард текше метрді құраған. Ал Иран, Қытай, Пәкістан, Үндістан және Аргентина секілді елдерде табиғи газды қалалық көліктен бөлек ауыл шаруашылығы және карьерлік техникада пайдаланады. Бүгін біз осы тақырыпты қозғадық. Еске салайын, студияға келген Марат Айнабеков, Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының департамент директоры және де жоба менеджері Жұлдыз Егенов. Көп рахмет сіздерге. Мен сіздермен құрметті көрермен қоштасамын. Келесі кездескенше күн жақсы.